Автор Саят Кукебаев. Санат жұмыспен қамту. Дереккөз Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің блог-платформасы. Құрметті министр, жарғылық капиталының 100% шетелдік тараптың қатысуымен құрылған қазақстандық компанияның басшылары мен оның орынбасарлары үшін жергілікті атқарушы органнан шетелдік жұмыс күшін тарту жөніндегі рұқсатты алу қажет пе? Құрметті Саят, Қазақстан Республикасы үкіметінің 2016 жылығы 15 желтоқсандағы нөмірі 802 қаулысымен еңбек қызметін жүзеге асыру үшін жергілікті атқарушы органдардың шетелдік жұмыс күшін тартуға арналған рұқсаттары талап етілмейтін адамдардың тізбесі бекітілген. Аталған құжаттың 16 тармағына сәйкес шетелдік заңды тұлғалар филиалдарының немесе өкілдіктерінің бірінші басшылары, сондай-ақ жарғылық капиталында шетелдік 100% қатысу үлесі бар қазақстандық заңды тұлғалардың бірінші басшылары мен оның орынбасарлары үшін арнайы рұқсат құжатын алудың қажеті жоқ. Екі мың он жетінші жылға Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен шетел жұмыс күшін тарту квотасы 0.6% көлемінде белгіленді. Ол дегеніміз 54.1 мың шетел азаматы бір жылда еңбек қызметін жүзеге асыра алады дегеніміз. Сол аталған квота аясында жергілікті атқарушы органдармен 21 мыңнан аса рұқсат қағаздары берілді және жұмыс берушілермен бюджеттерге жергілікті 9 миллиардтан аса теңге төленді. Жалпы енді егер де біздің министрліктің құзырет шегінде қарайтын болсақ, жергілікті атқарушы органдар рұқсатымен жаңағы шетелдік азаматтар С4 санатты еңбек визасын рәсімдейді. Ол виза жаңағы рұқсаттың берілген мерзіміне сәйкес рәсімделеді.